тұрып жатқан мемлекетінің тілін нақұрыс немесе басқыншылар ғана білмейді. Карл Маркс. Тәуелсіздігімізге 25 жыл. Осы уақыт аралығында мемлекеттік тіліміз мемлекеттік органдарда салтанат құралмағаны баршаға аян. Тоқпағы мықты болса, киіз қазықта жерге кірер еді. Аймағымыздағы облыстық қалалық жиналыстардың барлығы дерлік ресми тілде өтеді. Бұл туралы әрбір бағдарламамызда айтып та келеміз. Бүгін тағы бір мысал. Қазіргі таңда кейбір сұрақтарға назар аудару қажет бізде. Сондықтан бүгін оларды жан-жақты қарастырып, шешімдер қабылдаймыз. Жиналысқа облыс басқарма және статистика департаментінің басшылары мен бейнеконференция арқылы қала және аудан әкімдердің орынбасарлары қатысып отыр. Коротко проведем совещание, значит, по итогам двух месяцев, более подробно по итогам квартала со всеми городов и районов проведем через даже меньше, чем через месяц, значит, число 15 апреля. Несмотря на ухудшение внешних условий, за январь-февраль 2016 года обеспечен рост экономики области за счет увеличения выпуска продукции в промышленности на 6,8%, в сельском хозяйстве на 0,4%. Вместе с тем прогнозируется снижение инвестиционной активности к уровню прошлого года на 37,3%. В западных странах отклонение там в процентах считается, там по экспорту там на несколько процентов. Как? Какие выходы, с чем это связано изучить и что мы должны сделать, чтобы там это. Еще раз все ваши вопросы уточнить, какие есть у вас проблемы каждый аппарат таким апрелем. И где-то в конце апреля, наверное, мы перенесли немножко. В конце апреля пройдут уточнения. И вот эти вот все, включая вот те бюджетные изменения, это все должно повлиять в конечном итоге на экономическое и социальное развитие вашего региона. Жиналыстар неге орыс тілінде өтеді? Себебі шенеуніктеріміз қазақша білмейді. Немесе Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңының 5-ші бабындағы мемлекеттік ұйымдарда және жергілікті өзін-өзі басқару органдарында орыс тілі ресми түрде қазақ тілімен тең қолданылады. Осы бапқа арқа сүйейді. Жалпы бұған көпшілік не дейді? Пікірін білген болатынбыз. Енді екі тіл бар ғой бізде. Документация, дело производства деген орысша да қазақша да өткізіледі ғой. Содан түсінетіндер бар, түсінбейтіндер бар. Сол енді орысша бәрі түсінгесін орысша айтып қалғанша. Сабақты көбейту керек, жаңағы госслужащийларға, орысша сөйлейтіндерге, орыстарға, өзі басқа ұлттарға жаңағы үйрету керек бәрін. Ол біраз жыл керек шығар оған жаңағы жету үшін. Енді 2017 жылға дейін 90% ма қанша қазақ тілді болу керек, соған келе жатырмыз ғой жаймен жаймен. Бірақ толық орыс тіл, енді оны басынан бастау керек қой оны қазақша. Енді оған талап жетіспейді оған. Талап қою керек, талап қойса бәрін де үйренеді. Менің ойымша енді шенеуніктер қазақша білуі тиіс, ол неге байланысты, мысалы заңымызға байланысты қазір де бар ғой, ол болуы керек. Орыс тілінде де болса да, мысалы көбіне қазақ тілінде өтуі тиіс деп ойлаймын. Тең қолданысын дегенді арқа сүйейтін шығар, қазақ болғаннан қазақ тілін, өз тілінде, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген қазақта сөз бар. Әрқашанда өз тілімізді құрметтеу керек бізге. Иә, халық пікірі осындай. Наурызда осы жұрт халық қалаулыларын сайлады. Осындай атауға ие болған қалалық мәслихат депутаттарының алғашқы отырысы өтті. Бұл жиын 10 минут ресми тілде басталып, іле орыс тілінде өтетін жиналыстарға қарағанда өзгешелеу. Бағасын өздеріңіз беріңіздер. Аталмыш жиынның алғы сөзін бастаған Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті ректоры, облыстық мәслихат депутаты Арыстан Ғазалиев қалалық мәслихат хатшысы сайланғанша жиынның тізгінін ұстады. Мы каждого из вас я лично знаю и желаю вам больших успехов, здоровья и благополучия. Қазақстан республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы Қазақстан республикасы заңының 11-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес облыстық мәслихаттың 1-ші сессиясын облыстық сайлау комиссиясының төрағасы ашады және сессиясының
сессияның төрағасы сайланғанға дейін жүргізеді. Сондықтан ары қарай міндетімді орындауға рұқсат етіңіздер. В соответствии с пунктом 2 статьи 11 Закона Республики Казахстан. Кезекті ұсыныс ресми тілде тыңдалды. И была предложена кандидатура Бексултанова Кудайбергена Бексултановича. Это человек, которого, в принципе, взяли все сидящие опыт руководящей работы. Қарағанды қалалық мәслихат хатшысы боп тағайындалған Кудайберген Бексултанов сөз тізгінін алды. Прошу приступить к работе. Всего доброго. Құрметті депутаттар, әрине сіздермен бірге бар тәжірибемді, білімімді халыққа қызмет етуге жұмсаймын деп сіздерді сендіремін. Уважаемые депутаты, я хотел прежде всего от имени всех нас поблагодарить наших избирателей по 30 округам города Караганды, которые дали нам мандат доверия от их имени принимать в городе Караганды решения. Осы бір ұсыныстар таза қазақ тілінде жүргізілсе де барлық қатысушыларға түсінікті болар ма еді? Кандидатуру депутата в эту комиссию. Тогда решить поставить на голосование. Кто за, кім қолдайды? Кім қарсы, кім қалыс қалды? Рахмет, шешім қабылданды. Келесі төрт комиссияның тізімін атап өтейін. Кезекті сөз алғандар аудиторияның тілдік сұранысын ескермеді. Вначале я хотел поблагодарить депутатов 5-го созыва, которые здесь присутствуют. Многие из них сейчас являются уже депутатами 6-го созыва. И выразить им огромное огромную благодарность за плодотворную деятельность и сказать простое человеческое спасибо. В течение вот этих 4,5 лет, значит, мы плодотворно занимались, значит, всеми проблемами наших карантинцев. Я просто цифру одну приведу. Значит, у нас только в год проходило около 100 заседаний постоянной комиссии. Ет дүкенінің жарнамасы ресми тілде ғана ілініпті. Кірдік. Бізбен аға саудагер тілдесетінін айтты. Қызметіне бөгет жасамай, күтуімізге тура келді. Ал аға сатушы директорды тосуымыз қажеттігін жеткізді. Басқа бір нысанда нысанамызға алып келгенімізде басшы алдымыздан күтіп алды. Елбасының жуықта ғана айтқаны естеріңізде ме? Қазақша білмейтіндерге неге қазақша сұрақ қоясыздар деп доң айбат танытты. Должна еще говорить, уважать, где ты, вы живете? Нет, не надо меня снимать, что уважать? Что? Что, государственный себе, да? Вы что хотите мне говорить? Я вопрос задавал на казахском языке, а они не умеют. Вот я не умею на русском языке, это государственный язык, казахский язык. Что я, моя группа? Естеріңізде болса, елбасының айтқан тапсырмасы қарапайым халықты қабылдайтын шенеуліктерге қаратып айтылған болатын. Бұл турасында өткен бағдарламаларымыздың бірінде мәселені көтергенде болатынбыз. Человек обращается русскоязычный на русском языке в контору какую-нибудь, и он получает ответ на казахском языке. Кто позволил? Почему прокуратура не проверяет нарушения законов Казахстана?
Келесі нысанымыз бірнеше бағытта тілдерді оқытатын кешен. Алыстан көз тартатын жарнамалар тек орыс тілінде ілінген. Ескертуімізге құлақ түргенімен директорларына телефон арқылы хабарласуымызды сұрады. Қоңырау шалдық. Ну, у нас, я говорю, у нас баннеры есть, но они просто... Дело в том, что они вот на передний заборчик планировались, и там неправильно размер посчитали. То есть они у нас просто там не крепятся никак. Просто через месяц еще повторная проверка будет, чтобы вы знали об этом. Я просто звоню, ставлю. Всего хорошо, хорошо, спасибо. Спасибо вам большое, да, за понимание. До свидания. До свидания. Аймағымыздағы тағы бір тілдерді оқыту орталығы. Жарнамасы тек ресми тілде ілініпті. Және бір байқағанымыз, аталған жеке меншік мекеме қызметкерлерінің мемлекеттік тілде қызмет көрсете алмайтындығы. Сіздерден жарнама орыс тілінде ілініп тұр екен, тек қана. Соны айтайық деп келдік. У нас английский язык и казахский. Сіздерде жарнама қазақ тілінде жоқ, орыс тілінде ғана. Хотели рекламу на казахский язык? Автокөлік жуу кешіні, яғни автокөлік жуу кешені қателік жібергендерін білмегендігін, алдағы күндері дұрыстайтындықтарын жеткізді. Мына сән салоны жарнаманы тек орыс тілінде жасатқан, мемлекеттік тілде міндетті түрде, ресми тілде еркіне қарай ілінетіндігін түсіндірдік көрнекі ақпараттардың. Заңға сәйкес жаңасын ілетін болып шығарып салды. Ал төмендегі оқыту орталығы қызметкері Қазақстан Республикасының жарнама туралы заң талаптарын жуықта ғана білгендіктерін, басшылықтың хабардар екендігін айтып, ақтала отырып, мемлекеттік тілдегі нұсқасы да орналастырылатындығын нықтады. Но я в этом году услышала уже после того, как у нас уже висело вот это объявление. То есть я услышала от руководства. То есть, соответственно, руководство знает. Соответственно, они принимают Мұна жарнама иелері бізді тыңдамаған кейіп танытты. Дегенмен апта өтпей көрнекі ақпаратты заңға сай өзгерткеніне көз жеткіздік. Сондай-ақ бағдарлама түсірілімінен соң күн өтпей мұна жарнамада алынып тасталыпты. Сынғалынған нысандардың қателіктерін дұрыстауы назарымызда болмақ. Алдағы бағдарламаларымыздың бірінде нәтижесін міндетті түрде көрсететін боламыз. Ал осы жарнамаларды басып шығаратын жарнама агенттіктері. Ендеше олармен қалалық мәдениет және тілдер бөлімі қалай жұмыс жасайды? Ымыраластықта ма? Бөлім басшысы Баян Сейтбек қызмет сұхбат. Сіздердің бөлімнің атқаратын жұмыстарының ауқымды бөлігін жарнама құрайтынын білеміз. Әңгімені осыдан бастасақ. Бүгінгі заман технология заманы, сіздер білесіздер, сондықтан да қаламыздың көркін келтіріп тұрған үлкен лайтбокстар, LED экрандарда жарнамаларға көп көңіл бөлеміз. Бүгінгі күні сол жаңағы біздің қаламыздың көркін келтіріп тұрған үлкен жарнамалардың ішінде бізге көңілімізге толмайтын ол қазақ тіліндегі аудармасы. Көп стилистикалық, орфографиялық қателер көп. Тіл басқармасы мен де оларда үлкен рейд өткізіп, сол рейдтармен қаланың көшелерін өтіп шығып жұмыс жасаймыз. Содан кейін жаңағы жеке кәсіпкерлерді шақырып, олармен түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Тіпті оларда аудармасы жоқ болып, вот аудара алмаймыз деп жатса, ол кезде біз өзіміз олардың мәтіндерін аударып береміз. Тілдер туралы, жарнама туралы заңдардың шыққанына біраз жыл өтсе де, қала көшелерінде жаңағы тек қана ресми тілде ілінетін жарнамалардың саны әлі күнге дейін көп. Осыған не дер едіңіз? Мәселе ол мемлекеттік тілдердің аудармасының жоқ жарнамалар болып тұр. Сондықтан да бүгінгі күні айтып жатырмыз, ол жаңағы біз бұрыннан бері тұрақты жұмыс жасайтын үлкен ірі агенттіктер жұмыстарын ондай олқылықтар жібермейді. Жарнамаларын әлбетте де орысша қазақшасын аудармасы бар. Енді бүгінгі күні 1-2 күндік ұсақ фирмалар болып тұр, күнде ашылатын фирмалар. Енді олардың кездескен жіберген жаңағы кемшіліктері, біз оны қарастырып, іздестіріп, ол жаңағы мекен жайын тауып, олармен жұмыс жасаймыз. Олармен хабарласқанда, жоқ, біз бүгін жарнамамен айналыспаймыз дейді. Өйткені ол жеке кәсіпкер болғандықтан
сондай мәселелер болып жатады. Өйткені жарнама шығару тиімді болмағандықтан олар өздерінің қызметтерін басқа қызметке ауыстыра салады. Жалпы осы тұста жеке тұлғалармен, яғни жеке кәсіпкерлермен жұмыс жасағаннан көрі жарнама агенттіктерімен, яғни жарнаманы басатын солар болғандықтан сол жарнама агенттіктерімен түсіндіру жұмыстары қалай жүреді? Бүгінгі күні біз бөліміміз 17 ірі жарнама агенттігімен жұмыс жасаймыз. Бірнеше жыл болды, солармен қарым-қатынасымыз тығыз. 2015 жылдан бастап бөлімде е-лицензиялау мемлекеттік базасы енгізілген. Сол база негізінде көп жаңағы нелерді бекітеміз. Жарнама агенттіктердің бізге әкелген нұсқаларын бекіттік. Алдыңғы жылмен салыстырғанда осы е-лицензиялау кіргеннен бастап 1976 жарнаманың үлгісін бекіттік. Енді бізге тұтынушылар көбінесе ол жеке тұлға, заңды тұлға, жеке кәсіпкерлер болады. Солардың бірі. Көбінесе солармен үгіт насихат жұмысын, түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз біздің. Көп көзіміз шалып жатады, мынау әлеуметтік желілерде жаңағы қазақша аудармасы дұрыс емес, немесе тек қана ресми тілде ілінген жарнамаларды жаңағы қала тұрғындары, яғни тіл жанашырлары жүктеп жатады. Жалпы осы әлеуметтік желіде көтерілген осындай мәселелерге қаншалықты назар аударасыздар? Әлеуметтік желілермен де жақсы тығыз жұмыс істейміз. Кейде Facebook арқылы да қала тұрғындары бізге түрлі қате жарнамаларды жіберіп отырады. Біз оларды жаңа тауып, сосын түзелгеннен кейін 100% түзетілген әлеуметтік жарнамаларды қайта салып қоямыз. Осы жақында қаламыздағы үлкен Кари дүкенінде сатылатын ішкі киімнің тауардың өрескел аудармасы бойынша ақпарат Instagram әлеуметтік желісіне көңіл кеңінен тараған болған. Сондықтан да біз олардың Алматыдағы орталық әкімшіліктеріне хабарласа алмағандықтан ошақтағы филиалдармен сөйлесіп, сол сұрақты дұрыс шешулеріне хат жібердік. Бүгінгі күні жұмыс жүріп жатыр. Енді көп әлеуметтік желімен де біз көп жұмыс жасаймыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Сондықтан да бүгінгі таңда біздің қарағандылықтарға айтарымыз, қазақ тіліндегі жаңағы жарнамаларда қателіктер кездессеңіздер, біздің бөлімге телефон шалып 42-14-61 телефон шалып осы кемшіліктерді айтуларыңызға болады. Сондықтан да тіл мәселесіне келгенде барлығымыз патриот, жанашыр танытайық деп шақырғым келеді. Берген сұхбатыңызға үлкен рахмет, қызметтеріңізге табыс тілеймін. Қалалық мәдениет және тілдер бөлімімен тығыз байланыста қызмет атқаратын жарнама агенттігі өкілінің пікірі. Наша задача его отнести на согласование в Акимат, в отдел культуры и языков. Біздің міндетіміз түскен тапсырыс текстерін қалалық мәдениет және тілдер бөліміне жолдаймыз. Бөлім қателіктер болса жөндеп келісім береді. Осыдан соң барып қана жұмыс басталады. Жарнаманың тек ресми тілде ғана болуын талап ететін тұлғалар кездеседі ма деген сұрақ қойдық. Ну вообще, если честно, то у нас уже все знают заказчики, что нужно на двух языках. Шыны керек тапсырыс берушілердің барлығы жарнаманың екі тілде жасалу керектігін біледі. Біз де білеміз. Сондықтан ондай тапсырыстар өте сирек кездеседі. Оларға талапты түсіндіреміз. Осындай жақсы пікірмен бағдарламамды тәмамдаймын. Қазақ тілінің мәртебесінің асқақ болуы сізбен біздің қолымызда. Ендеше жүрген жерлеріңізде қазақша сөйлеу әдеттеріңізге айналсын. Аман, сау болыңыздар.